Елордадан шығатын бірнеше үлкен жолдар да жабылды. Ақ түтек боран әзір басылмайтын сыңайлы. Себебі 8 облыста дауылды ескерту жарияланып отыр. Боран соғып тұман түседі деп күтілуде. Қазір Нұр-Сұлтан Қарағанды трассасынан әріптесім Гүлзия Нақыпқызы мән-жайда баяндайтын болады. Гүлзия, армысыз, сөз кезек өзіңізде. Қайырлы күн, Динара. Біз қазір Нұр-Сұлтан Қарағанды тасжолында тұрмыз. Бұл жердегі жағдайды өздеріңіз көріп тұрғандай, көлік қарасы да, жүргізушілер де өте көп, жүк көліктерін тоқтатып, осы дауылды боран басылғанша тоқтата тұруға тура келеді, және де жүргізушілерді Қарағанды бағытына өткізбей жатыр. Қазір осы және басқа да толықтай ақпаратпен таныстыру үшін менің қасымда төтенше жағдайлар министрлігінің ресми өкілі Талғат Уәли мырза тұр. Талғат мырзаны өзінен сұрап көрек. Талғат мырза, бүгін нешеден бастап жабылды жолдар және де қашан ашылады? Армысыздар, қазір өздеріңіз көріп тұрғандай, ауа райының күрт бұзылуына байланысты Астана қаласынан барлық бағыттардағы автокөлік жолдарына шектеу қойылды, көліктің барлық түрлеріне. Жалпы еліміз бойынша қазіргі таңда 6 өңірде дауылды ескерту жарияланды. Ол солтүстік Қазақстан облысы, Қарағанды, Қостанай облысы, Павлодар облысы, Нұр-Сұлтан қаласы және Ақмола облыстары бойынша көліктің барлық түрлеріне шектеу қойылды. Біз қазір міне Қарағанды Теміртау трассасында тұрмыз. Бұл жердегі автокөліктердің барлығына шектеу қойылды. Бұларға ұзын жолға шығуға болмайды. Яғни... Ал енді Талғат мырза, мына көліктер неліктен өтіп жатыр? Бұл мысалы өзіңіз білетіндей қазіргі мына жол бекетінде мемлекеттік тіркеу нөмірі 9-шы өңірден басталатын, яғни Қарағанды облысының автокөліктеріне толықтай шектеу қойылып, осы полиция бекетінен теріс айналып қайта қайтып жатыр. Ал мына елорданың іргесіндегі Жібек жолы сияқты жақын маңдағы ауылдардың тұрғындары осы қалаға қатынап жұмыс істейтіндіктен олардың үйлеріне қайтуға рұқсат етіліп жатыр. Бірақ Жібек жолы ауылынан ары қарай жүруге тыйым салынған. Енді ол ауылдан әрі қарай тағы да тұр ма? Полиция департаментінің өкілдері тоқтатып тұр ма? Әлде осы шектеуге қарамастан шығып кеткен жүргізушілер бар шығар, иә? Қазіргі таңда жолда қалып қойған азаматтар туралы әзірге хабарламалар жоқ, бірақ та әрбір ауылдарда, әрбір елді мекендерде полиция департаментінің қызметкерлері, сондай-ақ төтенше жағдайлар министрлігінің өңірлік департаментінің өкілдері кезекшілік жасауда, ары қарай жолға шығуға рұқсат етілмейді. Яғни жол қозғалысы ол жақта да шектеулі. Енді бар ма ақпарат, қашан ашылады бұл тас жолдар? Әлде әлі біраз күн жабық тұрады ма? Жоқ, оның күн деп айтуға болмайды. Барлығы ауа райына байланысты. Қазіргі таңда 6 өңірде дауылды ескерту жарияланса, алдағы уақытта оған тағы 2 өңір Жамбыл облысынан да қосылуы мүмкін. Сондай-ақ ауа райының, барлық ауа райына байланысты, егер де ауа райы ашылатын болса, әрине мына тұрған жүк көліктерінің барлығы өзінің ары қарай бағытын жалғастыратын болады. Жақсы, рахмет сізге Талғат мырза, көп-көп. Енді қазір мүмкіндік болса, осы жүк көліктерінің иелерінен немесе көліктерден сұрап көрейікші. Здравствуйте, куда путь держим? Караганду. Вас пропустили? Нет. А вы знали, что дорога закрыта? Нет, не знал. Знаете? Нет. Хорошо, будьте осторожны. Міне жүк көліктерін Қарағанды бағыты бойынша да өткізбей жатыр. Енді 1403 номері арқылы жүргізушілер қай бағытқа жолдар ашық, қай бағытқа жолдар жабық екенін біліп отыруға болады. Барлық ақпаратты және де төтенше жағдайлар министрлігінің сайтынан да қарауға мүмкіндік бар. Ал жүргізушілерге ескертетініміз, жолға әзірге шықпай тұра тұрыңыздар. Мен осы дауылдың бар екпінін көрсету үшін арнайы бас киімсізде шықтым. Желдің екпіні өте қатты екен, 100 метр жерді көру мүмкін емес екенін байқаған боларсыздар. Өз өмірлеріңіз үшін үйде болыңыздар әзірге. Динара, мендегі бар ақпарат әзірге осы. Сөз кезегі өзіңізде. Ақпаратыңызға рахмет. Айта кетейік, тікелей эфирде болған әріптесім Гүлзия Нақыпқызы.